Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен песочный печенье пісіреміз. Өте дәмді үгітіліп тұрған печенье. Бұл уақыттан экономдайды. 10 минутта пісетін өте аз заттардан қоспасы. Егер де менің рецептім ұнап жатса, каналыма тіркеліп қоңырауды басуды ұмытпаңыздар. Бізге печенье істеу үшін керек заттар. Ең алдымен заттарымды дайындап алам. 250 грамм сары май керек. Сіздерде маргарин болса да болады, бірақ менде сары май дәмдірек болады. 2 жұмыртқа, 50 грамм шекер, ванилин 5 мг, және 5 мг разделитель. Майымды ертіп алдым. Енді оған 2 жұмыртқамды салам. Шамалы араластырып. Екеуі бірдей масса болған соң енді шекер салам. Оны да жақсылап қозғап араластырамыз. Шекеріміз еру керек. Миксермен араластырып алсаңыздар да болады. Енді ванилин салам. Разделитель салам. Менде бір пачкте 5 мг болғандықтан бәрін салам. Араластырамыз. Разделитель сағаннан кейін өзі көпірше бастайды. Жақсылап араластырып. Ұн салатын боламыз. Ұн менде алдын ала електен өткізіліп алынған. Осы ұнды салып жайлап араластыра бастаймыз. Менде осындай майлы теста пайда болды. Қазір сіздерге ішін үзіп көрсетем. Іші мынандай тестаның ішінде үзіліп тұру керек. Сонда әдемі печенье шығатын болады. Елеп алған тестамызды осында кішкене шарикке домалақтаймыз. Сосын бар формаға келтіреміз. Бұл жерде мен елеген тестадан 1 килограммдай шығады. Мен азғантай бөлігін пісіріп көрсетем. Қалғанын морозилкаға сап қатырып қоям. Вилканың көмегімен осындай печенье, домалақтаған печеньелерімізге форма жасап аламыз. Бет жағынан шамал-шамал басып, бәрін. Өте тез пісетін, уақытты көп алмайтын, жылдам жасалатын печенье. 10 минутта піседі. Вилканың форма жасап алған печеньелердің бетіне осындай аздап шекер саламыз. Осылай бәріне салып шығамыз. Шекер сағаннан кейін тестамызға батып тұр. Шекерлер бату үшін вилкамен қайтып үстінен басып шығамыз. Негізі бұны 180 градусқа 10 минутқа сабыламыз. Өте тез пісетін печенье. Өйткені ішіне тек қана май мен жұмыртқа. Міне пештен печеньемізді алдық. Пісті. Өте әдемі, иісі деген керемет. Әсіресе балдарға ұнайды песочный печенье. Міне осындай керемет печенье пісіп шықты. Бұл печеньенің артықшылығы тестаны илеп болғаннан кейін қалағанша пісіріп, қалған морозилкаға сап қойсаңыздар болады. Қонақ келгенде ала салып, 1 сағат бұрын шығарып қойып пісірсеңіздер болады. Мен қазір ішін сындырып көрсетем сіздерге. Міне бет жағы да асты бірдей қып-қызыл болып піскен, ешқандай күймеген, іші үгітіліп тұрады. Егер де менің печенье сауда рецептім сіздерге ұнап жатса, каналыма тіркеліп, қоңырау шауды басуды ұмытпаңыздар. Қазір ішін үзіп көрсетем. Іші деген міне керемет үгітіліп тұр.